Ғалымдар ұлттық ғылым академиясы мемлекеттік мәртебе алып, үкімет есебінен қаржыландырылуға жеттеп отыр. Олар ғылым ордасының акционерлік қоғам болуына қарсы. Айтуларынша, академияның мерейтойлық сессиясына қатысқан президент ғылым ордасына мемлекеттік мәртебе беру туралы тапсырма берген. Бірақ оның өзі бұрмаланып, мүлде басқа арнаға ауды дейді ашынған ғалымдар. Яғни министрлік әу бастан ақ академияның коммерциялық емес акционерлік қоғам болып қалуына мүдделі екен. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаевтан академияның мемлекет қарамағына өтіп 100% бюджеттен қаржыландырылуын сұрап отыр. Бүгін бір топ ғалым, ғылым және жоғарғы білім министрімен кездесіп академияға мәртебе беру мәселесін талқылаған. Соның нәтижесінде академияның жұмысын реттеп, қайта ұйымдастыру үшін арнайы комиссия құрылыпты. Құрамына ғылым ордасынан 5, министрліктен 5 адам енгізілген. Олар алдағы бір айда осы тақырыпты жан-жақты зерттеп зерделейді. Кейбір ғалымдардың сөзінше, ғылым мемлекет мүддесіне жұмыс істеуі әрі қарай даму үшін үкіметтен қамқорлық керек екен. Әрі академия құрамындағы ғалымдар халықтың жайын ойлап барып жұмыстарын үйлестірсе деп отыр. Себебі күні бүгінге дейін ғылыми қауымдастық саяси элитаның берген тапсырмасын орындауды бақытты мақсат етіпті. Яғни шенеуніктер тапсырған норманы негіздеп беруге мәжбүр. Болмаса бюджеттен қаражат берілмейді. Ғылым қоғамға ізгілік тұрғысынан, ізгілік гуманитарлық тұрғыдан қажет, қоғамның бар болуы үшін, қоғамның саламатты өмір сүру үшін, экологиялық ортаның таза болуы үшін, тағы да басқа экономикалық ілгерілеу болуы үшін қажетті дүниелерді саяси элитаға өзі алдыға шығып айтып отыру керек сияқты. Ал ғылым министрі салада бірқатар проблемалардың барлығын жасырмады, бірақ алдағы уақытта бәрін бір жолға қойып жүйелеймін деп уәдетті. Айтуынша, президент берген тапсырма толық орындалады. Сондай-ақ министр магистрлар мен докторанттарды мазалаған кейбір мәселелерге тоқталды. Сөзінше, қазір ғалымдардың ағылшын тілін білуі шарт. Себебі ғылыми зерттеулердің 85% шет тілде жазылады екен. Әрі Қазақстан дүниежүзілік ғылымның ажырамас бөлігі ретінде шетте қала алмайды деді. Бірақ ғылымның дамуын шектеуші фактор тіл мәселесі екенін мойындайды.